Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен дәл осындай өте ерекше әрі жылдам дайындалатын творожныйдың рецептімен бөлісетін боламын. Жұмысты алдымен крошка дайындап алудан бастаймыз. Мен әрдайым ұнды електен өткізіп осылай дайындап аламын. Дәл видеодағыдай ыдысымызға барлық құрғақ қоспаларды салып, жақсылап араластырып аламыз. Ал енді мұздай күйінде тұрған маргарин немесе сары майды алып, осылайша крошка дайындайтын боламыз. Крошкамыз дайын болды, енді творожный начинка дайындаймыз. Дәл видеодағыдай алдымен жұмыртқа мен қантты миксерде 2-3 есе ұлғайтып аламыз. Творог пен қаймақты да салып, дәл осылай бір рет миксерлеп жібереміз. Ал енді крошкамызды осылай 3 бөлікке бірдей бөліп, творожныйдың формасын қолмен жасап шығамыз. Крошканы дәл осылай бір келік қып жайып шығуға тырысыңыздар. Творожный масса мен шоколадтарды осылай кезекпен салып, толтырып шығамыз. Енді творожныйымызды 180 градуста қызып тұрған печкада 40-50 минут осылайша қызарғанға дейін пісіріп аламыз. Творожный пирогымыз жақсылап суығаннан кейін ғана формасын шешіп аламыз. Аз уақыттың ішінде пирогтарымыз дайын болды. Міне көргендеріңіздей, осы рецептпен дайындап, жақындарыңызды қуантыңыздар. Өте дәмді шығады. Видеоның соңында лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеоға дейін сау болыңыздар.